Сарбаздың сау атананың алаңсыз болуы үшін. Ендігіде әскери борышын өтеп жатқан жауынгерлер жақындарымен бейне байланыс арқылы сөйлесетін болады. Пилоттық жоба біздің облыста да қолға алынып, әзірге өзінің жақсы нәтижесін беруде. Бүгінде ғаламтормен әлемнің кезгелген нүктесінен байланысқа шығуға мүмкіндік бар. Қарағанды гарнизонына қарасты әскери бөлімдерде сарбаздар ата-аналарымен скайп немесе зум арқылы сөйлесе бастады. Қарағанды гарнизоны 44-841 әскери бөлімінің 30 сарбазы заманауи технологиялық мүмкіндіктерге байланысты жақындармен интернет арқылы байланысқа шығып жүр. Бұл жаңашылдық сарбаздарға ұнағаны сөзсіз. Бүгін біз бейнебаян арқылы ата-анамызбен сөйлестік. Осы сәтті пайдаланып ата-анама, жан достарыма сәлем жолдаймын. Еске сала кетсек, әскерге шақырылған сарбаздардың ата-аналарымен бейнебайланыс қызметі қорғаныс министрінің тапсырмасы бойынша ұйымдастырылған болатын. Тамызда енгізілген пилоттық жоба өз нәтижесін берді. Бүгінде бұл қызмет Қарағанды және Приозерск гарнизондарының барлық әскери бөлімдерінде жүзеге асырылуда. Арман Қазбекұлы, Жандос Бақытұлы, Равиль Валеев, 5-арна.